Сәлем, есімің кім? Марф Әділхан. Біздің салмақты сұхбат бағдарламасына қош келдің. Бағдарлама барысында мен саған бірнеше сұрақтар қоям. Сен ол сұрақтарға шынайы, еркін, ашық өз ойыңды жеткізуің керек. Келістік қой? Мақұл. Жасың нешеде? 13-те. Қандай бала кезіңде сен кім болуды армандадың? Геолог болып, география оқып, тастарды зерттеп, тарих оқып, сондай музей ашқым келген еді. Ал қазір кім болуды армандайсың? Қазір де соны болғым келеді. Аспанға барып, аспанды да зерттеп. Бірақ? Соны жұмысқа байланысты деді ғой. Кейін өзің өскеннен кейін тұрақты жұмысқа кіріп, потом содан кейін өзің ақша жинап, соған төлеп өзің сөйтіп аспанға барып келсең болады деді ма? Ал нешінші сыныпта оқисың? 9-ға. Оқу қиын емес пе? Кез келген бала өзінің балалық шағында, кішкентай кезінде бастық болсам, директор болсам, президент болсам деп армандаған, иә? Сен де армандағансың ба осылай? Иә. Кім болғың келген еді? Президент. Президент болғың келді. Қалай ойлайсың, президент деген кім жалпы? Президент деген халықты басқарып, халықты дамытып, сондай халыққа көмек келтіреді. Президент болу үшін адам не істеу керек? Мысалы, мен президент болғым келеді да, мен не істесем президент бола аламын? Ойды дамытып, жаңадан өмір ашып, сөйтіп, жаңадан нәрсе шығарып, сондай болу керек. Сен президент болып кетуі мүмкін, иә? Ал мен президент бола аламын ба, қалай ойлайсың? Болуға болады. Болады, иә? Әйел адамдар да президент болады демек. Енді жалпы Қазақстан, біздің қазір өзіміздің президенті кім екенін білесің бе? Қасым-Жомарт Тоқаев. Керемет. Жаңа сен айтқан қасиеттер осы Қасым-Жомарт Кемелұлының бойында бар ма? Бар. Бар. Егер сен президент болсаң, мемлекетімізде, Қазақстанда қандай өзгеріс енгізетін едің? Нені өзгертер едің, немесе не әкеп қосар едің? Қазақстаннан жаңа машина, сондай ойлап тауып, бренд, сондай жаңадан заттарды ойлап тауып, соны басқа елге сатып, Қазақстанды дамыту. Сол мақсатың, иә? Мақсатыңа жет. Енді осы біздің Қазақстанның президентімен сенде кездесетін мүмкіндік туды деп елестетейік. Екеуің бір кабинетте отырсыңдар. Сол президентпен кездесу барысында сен қандай өтініш айтар едің? Немесе бір пікір, рахмет айтасың ба? Президентке елімізде болатқан митинг, сондайларды халыққа жақсылап түсіндіріп, не болатқанын, өзімнің не шешім айтқан, соның барлығын халыққа түсіндіріп айтқан. Сөйтіп айтқан жақсы. Сөйтіп айту керек деп өтініш білдіресің, иә, президентке. Керемет. Президент кім екенін білдік. Енді әкім деген кім? Әкім деген бір ауылдың, сондай ауылды басқаратыны. Ауылды дамытып, сондай ауылдың кішкентай әкім. Қалада кім болады? Ауылда қаланы әкім болады. Қаланы да басқарады, әкім. Ал әкім мен депутаттың қандай айырмашылығы бар? Депутат деген президенттің кішкентайы, оны да сайлайды. Оны сайлау үшін халыққа жақсы көрініп, халықты түсіндіріп, халыққа түсінбеушілікпен қарап сөйтсе, ол президентті баса алады деп. Ал депутаттарды көргенсің ба өмірде? Олардың түрі қандай болады? Олар не істейді, қалай киініп жүреді? Көрмегенсің ба? Олардың жұмысы қандай деп ойлайсың? Жұмысы сол президентпен бірге елде болатқан жағдайларды шешеді. Қиын ба жұмыстары? Иә, бұлайша қиын. Бұлайша қиын. Депутат болғың келе ме сенің? Депутат болып, иә, президентпен оңаша айтып, барлығын түсіндіріп президентке
Енді мысалы сен Шымкенттің әкімі болып сайландың, халық саған дауыс беріп сайлады, әкім болып келдің, бірінші жұмыс күнің қалада нені өзгертесің, қандай проблема бар саған, ұнамай жүрген, қай тұсын өзгертер едің осы қаладағы? Қалада жаңадан адамдар ойлап табады ғой, мектептерден машина, сондай жаңадан заттар ойлап тапса, соларға завод ашып, солармен сұхбаттасып Қолдау білдіресің. Керемет. Енді мынандай сұрақ, Әділхан, парақорлық деген сөзді естуің бар ма жалпы? Парақорлық жоқ. Ал жалпы не деп ойлайсың пара деген? Парақорлық деген андай жаман адамдар деп ойлаймын. Парақорлар жаман адамдар деп ойлайсың, е? Ал параны бір адам екінші адамға қандай мақсатта береді? Менің ойымша ол парақорлық деген зат, ол қазіргі адамдар шегетін жаман нәрселер деп ойлаймын. Ол нашақорлық. Парақорлық естімедің ба? Енді соңғы сұрақ, бұлай елестетіп көрейік. Сен көшеде келе жатсың да, алдыңнан бір қап ақша шықты. Бір қапшық ақша тауып алдың. Санап көрсең, ішінде 1 миллион теңге бар екен. Сен ақшаны алдың, қолыңда тұр. Не істейсің ол ақшамен? Сол жаңалығы Қазақстаннан жаңа ойлап тапқан адамға сөйтіп, Қазақстаннан жаңа нәрсе шығарып, оны басқа елге күшті қылып сатып, сөйтіп. Соған 1 миллион жетсе деп ойлайсың. Ал енді қалай ойлайсың, сол бір жаңа нәрсе ойлап тауып, соны шығарып, атын шығаруға осы жаңа сен тауып алған ақша жете ме? Жетеді. Жете ме? Не, мысалы, ойлап табу, жаңа нәрсе жасап шығару деп жатсаң да, өзің бір жасаған дүние бар ма? Өзің не, мысалы, бір робот ойлап тапқансың ба, бір жаңалық аштың ба осыған дейін? Осыға дейін жоқ. Бірақ бір затты 2 есе қылып та дамытып та сатуға болады басқа елге. Сол завод ашып, мысалы, кішкентай бір нәрсенің өзін 2 есе, 3 есе қылып, әдемірек қылып сатуға болады. Солай Қазақстанды дамытып, әлемдік деңгейге көтергің келеді, е? Рахмет жауабыңа. Өзің сияқты біздің бағдарламаның көрермендеріне өзіңмен қатарлас балалар болуы мүмкін, немесе жаңа өзің айтқан депутаттар, әкімдер де көру мүмкін осы бағдарламаны. Сол жалпы көрермен қауымға айтар кеңесің болсын, немесе айтар тілегің болса, мына камераға қарап айтсаң болады. Құрметті менің көріп отқан қатарластарым, мен сіздерге айтарым, сабақты оқып, одан сабақтан түсінген нәрсені жаңадан нәрсе ашуға болады. Берген жауаптарыңа рахмет. Келесі кездескенше сау бол.